2024 yil 1 oktyabr Qozog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan bemorimiz bizga davolangani kelishgan. Ularning bosh miya tomografiyalarini ko'rsatib o'tamiz. Bularga gidrosefaliya tashxisi qo'yilgan, ko'rishimiz mumkin bosh miyasining qanaqa holatda ekanligini. Atrofiyalari, gidrosefaliyalari bor. Tomografiya xulosalarini ham videoni to'xtatgan holda batafsil o'qib tanishib chiqishlari mumkin. Barcha ma'lumotlari bor. Biz esa onalari bilan suhbatni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Salomatsizmi? Klinikamizga birinchi kelishingiz-a bu? Birinchi keldim. Necha kun bo'ldi kelganingizga? 13 kun bo'ldi. 13 kun bo'ldi. 13 kun ichida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Qanday izmeniya bo'ldi farzandingizda? 13 kun ichida bola tunda uxlaganda yotmaydigan edi, yig'lab. Yotolmaydi. Endi o'sinda kelib sanatoriyga келіп, осындай емделгелі бері, шамалы енді баламда тыныш ұйықтайтын болып жүр. Ұйқысы тынышталып. Шамалы шошығандары басылып келе жатыр. Шошитінеді, жатқанда жата алмайтын еді. Демек, ұйқылар анша басылып қалды, чөчерді, чөчішлері кәмейді, басылып қалды. Аллаға шүкір, енді ұйықтағанда тыныш ұйықтайды. Судыргісі ең бар мыды? Судырғы сол қалтырайтын еді, аяқ қолы қалтырайтын. Аяқ қолы қалтырайды. Хазыр че? Қазір енді шамалы ондай көбеміз. Демек, ма дейді, ұйқысы тыншыланып қалды, өзгерішлер анча яқшы. Өзгерісі сол ұйқысы тыншыталды. Яна қандай өзі, масал, хазым қылышлар, ічкелішлері, іштахалары ем өзгерді ма? Я, тамақты шүкір. Тамақтан іші яқсы еді өзі? Шүкір жақсы жейді. Түшінәрлі. Хазір сілер таза хава санаториясыда дамал япсілер. Бүйірді хавасы ем өзі кәсірлерге көпчілігі яқшы тәсір қылады. Хавасын өзі давалып қояды көпчілігі бемарларымызды. Бүйірді ем қанедір өзіге хасылы бір хавасыдаге, башқа жайларды хавасыдаге фарқыны сездіз мі? Сездім е. Өте тамаша хавасы, осы санаторийдің хавасы. Мұна Андижан қаласының ішіне қарағанда, мұна таудың үстіндегі санаторийдегі ауа керемет таза. Әрі салқын, қоңыр салқын бізге өте ұнады. Балам сол осында келгелі көп ұйқышыл болды, ұйқтай береді демалып таза ауа мен. Түсінәлі. Бүйірді түйе сүтлер ең беріліп жатты ма? Сүт беріп тұрады, иә. Түйе сүті беріледі. Әріге шақтырып жатты ма? Ара шақтырды, иә. Әріге шақтырылады, түйе сүтлері беріледі. Эпитерапия болды. Уколдарын алдық, дәрілерін берді. Демек, өзі әдетте бізге келген бемарларымызды, ikkinchi, üçüncü келішлерді яқшы нәтижелі болып, өзгерішілер болады. Бірінші келіште, үнчәлік көзге көрінадеген дәрежеде өзгерішілер кәм үшірейді. Лекен мәне көріп тұрып бізге, 13 күн ішіде сіздегі өзгерішілер әнче яқшы. Өзгерішілер болып апты. Демек, дарыларын вақтыда ішіріп бар япсыз. Вақтында бердім. Асаси сіз шу, дарыларын вақтыда ішіріп, дозаларын өзгертірмесінен ішіріп барсайыз, әлбәтті, біз қалайыткен лечениялар, біз беретген дарыдармалар тоғыр еті барып, тоғыр тәсір көрсетеді. Бұны үшін өзгертірмесінен өз вақтыда ішіріп барышыз керек. Вақтында дәрілерін береді, өзінің дозасы мен әкеліп береді, соны о дозамен беріп келдің дәрілерін. Түсінәрлі. Рахмат, келгісі дәуаланышларды, яна да яқшы нәтижелер тілеп қаламыз. Бізді көріп күзетіп барыяткерлер хам, үшбі бемарымыз хақыға дуа қылып, изахларды өз фікіріңізді азып қалдырышыңіз мүмкін. Сау болың, саламат болың. Рахмет.